Жыл басынан Қазақстанға шетелден тасымалданатын есірткі көлемі артқан. Биылдың өзінде Қазақстан шекарасында тоннаға жуық ауыр есірткі тәркіленген. Олардың 800 келісі өзге елден Қазақстанға кіргізілмек болса, қалғаны сыртқа шығарылмақ болған. Бұл туралы арнайы есеп берген шекара қызметінің басшылары мәлімдеді. Ірі көлемдегі есірткіні тасымалдамақ болғандар Түркістан, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстарында ұсталған. Шекарада соңғы уақытта тағы қандай заң бұзушылықтар тіркелді? Оны әріптесім Гүлназ Сайлауқызы айтып беруге дайын. Гүлназ, кеш жарық, сөз тізгіні өзіңде. Я сел жыл басынан Қазақстан шекарасында 1200-ге жуық құқық бұзушылық анықталған. Оның ішінде 68 адам Қазақстан аумағына заңсыз кірмек болған. 344-і мемлекеттік шекара режимін бұзған үшін ұсталған. Соңғы уақытта өзге елдер азаматтарының шекараны бұзу әрекеттері жиілеп кетті. Олар біздің елге транзитпен немесе туристік визамен келіп, көрші Ресей мемлекетіне заңсыз кетуге тырысады. Тек ағымдағы жылдың шілде айында Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Қазақстан-Ресей шекарасын заңсыз кесіп өту мүмкіндігін іздеп жүрген 210-нан астам шетелдік азаматтарды анықтады. Шекара басшылығы жария еткен тағы бір жаға ұстатар факт соңғы 6 айда қос азаматтығы бар 250 отандасымыздың ұсталғаны. Яғни осыншама адам Қазақстан азаматтығынан айырылып елден қуылған. Сондай-ақ шекарашылар ұлттық шекарамызды жалған құжатпен кесіп өтпек болған 150-ге жуық адамды анықтапты. Олардың ішінде өзі ғана кетпей қомақты қаржыны шетел асыруға тырысқандар да болған. 324 жағдайда 2 миллиард 800 миллионнан аса теңгемен астам сомаға шетел валютасын әкетудің жолы кесілді. 184 миллион теңгеден астам сомаға зергерлік бұйымдарды заңсыз алып келудің 12 әрекеті анықталды. 166 жағдайда әртүрлі калибрлі қарулармен оқ дәрілерді шекарадан заңсыз өткізу әрекеттері тоқтатылды. Діни сапаттағы 3000-нан астам кітап пен брошюралар анықталып, тиісті сараптамаларға берілді. Бақ өкілдерінің алдында жұмыстарының нәтижесімен бөліскен шекарашылар 48 бекеттің жөндеуден өткізіліп жатқанын, тағы қосымша 50 салынатынын айтты. Оның 20-сы Ресеймен шекара маңында бой көтереді, ал дәл осы заставаларда мінсіз қызмет атқарып, сіз бен біздің ұйқымыздың тыныштығын күзеткен сарбаздардың арасында әлімжеттік жоқ деп сендірді шекара басшылары. Өткен жылы Жамбыл облысындағы Шөлдала бекетінде қайтыс болған азаматтың өліміне қатысты істің әлі аяқталмағанын айтты. Бұл факт бойынша әзірге 5 әскери қызметкер жұмыстан босатылған. Дедовщины в пограничной службе нет. Шекара қызметінде әлімжеттік жоқ, ал өткен жылы орын алған фактілер бойынша жеті тексеру жүргізілді. Мирашқа қатысты іс Шымкент гарнизонының әскери сотына жіберілді. Әр оқиғаның себебі әртүрлі. Екі сарбазымыз құмар ойын ойнап қарызға кіріп кеткен соң өз-өзіне қол салған. Қазақстан шекарашыларында ел аумағына кіруге рұқсаты жоқ адамдардың арнайы тізімі бар екен. Сол тізімге сәйкес ортақ базадағы мәліметтерге сүйене отырып, шекарашылар мұндайларды Қазақстанға жолатпайды. Брифингке келген шекара қызметі басшыларының айтуларынша, олардың рұқсатынсыз ел аумағынан шыбында ұшып шыға алмайды. Бірақ шен таққан әскерилер қаңтар оқиғасына кінәлі деп танылған Күдебаевтың еш кедергісіз қалай қашып кеткенін түсіндіре алмады. Әсел, менде бар ақпарат осы. Рахмет, Гүлназ.